Өзгеде ақпараттар жөнде, ағымдағы жылдың жарты жылында Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының кірісі 3 триллион 300 миллион теңгеден асып түсті. Осылайша, ұлттық қор өткен жылғы көрсеткішті 28%-ға еселеп, жылдық жоспарды 78%-ға орындады. Үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында холдинг өкілдері осылай деп мәлімдеді. Айтуынша, бұл көрсеткіш негізінен мұнай өңдеу, электр энергиясының өндірісі, темір жол жүк тасымалы көлемінің артуымен тікелей байланысты. Табыстың еселенуі есебінен қор сыртқы қарызының бір бөлігін уақытынан бұрын өтеп қойған. Сома аз емес, 900 миллион ақш доллары. Нақтылай кетейік, бұл қарыз Самұрық-Қазынаның қоржындық компанияларына тиесілі. Негізінен бізде Қазмұнайгаз, КТЖ және Самұрық-энерго компанияларының сыртқы борыштары өте үлкен болды. Осы жылдың басында біз осы мәселені көп талқылап, нақты бір жұмыстарды алдымызға қойдық, нақты мақсаттарды қойдық. Бағана айтып кеттім ғой, мысалы біз 900 миллион долларды осы сыртқы банктерге төлеп шықтық осы жарты жылдың ішінде. Дегенмен де олардың төлем уақыты 2020 жылы болу керек болатын.